Соңғы жылдары ритейл деген сөз сәнге айналды. Ол көбіне іскер азаматтардың бизнестің ортасында айтылады. Атауы ағылшынша демесеңіз, бұл кәдімгі сауда деген ұғымды білдіреді. Ол баста маркетингте қолданылса, қазір сауданың түрлі сегменттеріне кеңінен тараған. Ғылымның бүгінгі шығарылымында тауардың өндіріс кезеңінен бастап, түпкі тұтынушыға дейінгі жолын сөз етеміз. Ритейл дегеніміз тек сауда ғана емес, оны ұйымдастыру принципі, оның басты белгілері тауармен көрсетілетін қызметтердің көптігі. Яғни, сатып алушы өзіне керек дүниенің барлығын болмаса да, басым көпшілігін бір нүктеден сатып алады. Бұл өте ыңғайлы. Сауданы ұйымдастырудың бұл принципінің өзгелерден ерекшелігі де осында жатыр. Зародился он еще в каменном веке. Ритейлге келетін болсақ, оны бәріміз білеміз. Ол тас ғасырында пайда болған. Ол дәуірдің адамдары қолдан жасалған моншақтарды теріге ауыстырып, осылайша керегін түгендеп жүрді. Ал қазір біз дүкенге барамыз. Алдымызда тауар тұрады. Оны бізге сататын адам бар. Яғни біз ақшаны тауарға алмастырамыз. Ал қазір ритейл, гипермаркеттер, супермаркеттер, олар тауарды көтерме сауда бағасымен алады да, оның үстіне қаражат қосып сатады. Ритейлдің бірнеше құралы бар. Кең тараған бірнешеуіне тоқталайық. Алғашқысы сауда нүктесін барынша тиімді орындашу. Мәселен, зергер дүкенін алайық. Оның иесі өз нүктесін негізінен қаланың орталық бөлігінде қалталы азаматтар шоғырланған ауданда ашуға тырысады. Ритейлдің екінші құралы тауарларды түріне қарай бөліп орналастыру. Бұл әсіресе супермаркетке барғанда бірден көзге түседі. Сауда қондырғыларын кеңінен қолдануда ритейлерге тән. Мысалы, тоңазытқышта сусындарда, балмұздақта сүт өнімдерде және тауардың өзге түрде сақталады. Аталған құралдар кең таралғанымен уақыт өте келе сауданы дамытудың жаңа тәсілдері пайда болып жатыр. Какие вообще тренды в офлайне ритейл? Қазір ритейлдегі трендтер өте көп. Мен үшеуін атап өтер едім. Болашақта кез келген ритейлердің табысты болуы немесе шығынға батуы ең алдымен тұтынушыға деген қарым-қатынасымен өлшенеді. Қазір әзірленіп жатқан стратегияның барлығы осыған негізделеді. Екінші тренд – тұтынушы үнемі жаңа форма іздейді. Сатушы соны қанағаттандыруы тиіс. Алғашқы екеуі үшінші трендтің пайда болуына түрткі болды. Біз айтқан дүниелерді жүзеге асыру үшін ритейлерге тұтынушыға қатысты барынша көп жеке ақпарат керек. Сонда ғана сатушының мүмкіндігі артады. Тауарды сатып алу, сақтау және тіркеуді автоматтандыруда қазіргі ритейлдің негізгі құралдарының бірі. Жалпы сауданы жүргізуде түрлі технологияны енгізу өте маңызды. Біз тілдескен мамандар бір ауыздан осылай дейді. Какие современные технологии? Офлайн ритейлде көптеген заманауи технологиялар қолданылады. Сауда нүктелері электронды баға сияқты қарапайым дүниеден бастап, смарт таразы сияқты ақылды технологияларды кеңінен енгізіп жатыр. Бұдан бөлек өз-өзіне қызмет көрсету, адамның жүзін тану сияқты қызметтер де алдағы уақытта ритейлдің ажырамас бөлігіне айналады. Ритейлдің бірнеше түрі бар. Олардың негізгілерін атап өтейік. Біріншісі азық-түлік саудасы. Бұл ритейлдің ең тұрақты саласы, себебі тағам түрлері адамға ең қажетті тауар. Бұл әсіресе пандемия кезінде анық байқалды. Екінші түрі стрит ритейл. Оған адам көп жүретін көшедегі базарлар мен ғимараттың бірінші қабатында орналасқан дүкендер жатады. Олардың супермаркеттен басты ерекшелігі тұтынушыға жақындығы. Қазір кеңінен тараған сауда ұйымдастыру принципі онлайн ритейл. Ол негізінен интернетте жүзеге асады. Оның қызметіне жүгіну үшін тұтынушы өзінің кейбір жеке мәліметтерін енгізуі қажет. Сейчас и без этой системы. Қазір бұл жүйесіз ақ сауда нүктесі сатып алушының біраз жеке мәліметіне қол жеткізе алады. Төлем жасаған картаның нөмірінен бастап өзге жүйеде қалдырған бар мәлімет сатып алушыға қол жетімді. Бұдан бөлек біз туралы ақпарат интернетте жеткілікті. Жалпы қазір онлайн мен офлайн өте ұқсас болып бара жатыр. Яғни офлайн онлайн форматқа біртіндеп бейімделуде. Қазір сауда орталықтарында адамдар арасындағы байланысты барынша болдырмаудың амалдары қарастырылып жатыр. Мәселен, осыған дейін төлемді қолма-қол ақшаның орнына картаның көмегімен жүзеге асырсақ, енді өзіне өзі қызмет көрсету кассалары көбеюде. Бұл технологияның өзектілігі әсіресе қазіргі пандемия кезінде арта түсті. Механикада өзіне өзі қызмет көрсету кассасы әуелі күту режимінде болады. Бұл кезде маркетинг құралдары жұмыс істей бастайды. Яғни брендтердің жарнамасы сатып алушыға ұсынылады. Жалпы бұл кассалардың механикасы қарапайым. Сенсорлы экранға қол тигізесіз, бірінші кезеңде тұлғаны тану қызметі іске қосылады. Ал жүйе автоматты түрде сатып алушы жайлы ақпаратты базадан іздей бастайды. Егер жүйеде бұл адам туралы жағымсыз дерек болса, онда бірден қауіпсіздік қызметіне хабар жолданады. Себебі өзіне өзі қызмет көрсету аймағында тұтынушының әр қимылын бағып отыратын адам жоқ.
Егер тұтынушы сатып алу талабын бұзбаса, базада ол туралы жағымсыз дерек болмаса, онда ол төлемін жүргізіп, нысаннан өзіне керегін алып жүре береді. Егер оның жасына немесе сатып алайын деп тұрған тауарына қатысты сұрақ туындаса, кассаға маман келеді де мәселесін шешеді. Соңғы жылдары бұл үрдіс Қазақстанда да қолданысқа енді. Жүйенің қалай жұмыс істейтінін көзбен көру үшін ірі сауда орталықтарының біріне біз де бас сұқтық. Сатып алушы ең бірінші келген бетте тауарды кассаның сол жақ бетіне қояды. Содан кейін ол товарды бір-бірлеп алып, мына сканерден өткізіп, ол сол жағына қояды. Бұл жер таразы болып есептеледі. Бұл жерде товарды өткізгеннен кейін, мына жерде список көрініп тұрады және бағасы көрініп тұрады. Бұл жердің тиімділігі кассада көп ұзақ тұрмайды. Адам өзі өткізіп-өткізіп, картасымен терминалдан төлеп, чегін алып кете береді. Мамандардың айтуынша, IT мен офлайн ритейлдің түйіскен тұсы осы, яғни жүйе адамның араласуынсыз-ақ тауарды өз бетінше сатып, төлем қабылдайды, тіпті сатып алушының жасын таниды. Жас демекші, тыйым салынған өнімдер кәмелет жасына толмағандарға сатылмайды. Алкоголь өнімдеріне қатысты жас бойынша шектеу бар. 21-ге толмағандарға ішімдік сатылмайды. Оған міндетті түрде сатушының рұқсаты керек. Қазір менің қолымда шарап тұр, мен оны сатып алғым келеді. Тауар кассадан өте ме, өтпей ме, тексеріп көрейін. Төлемді бастаймыз. Бағасы 2089 теңге. Міне, жасымызды растау үшін қазір сатушының көмекшісі келеді. Олай болса, күтеміз. Қазақстан Республикасының заңына сәйкес алкоголь сауда орталықта 21 жастан бастап сатылады. Экранда жасты растау үшін рұқсат сұрайды. Сол кезде біз келеміз де арнайы өзінің штрих-коды болады, сонымен ұрып жасын растаймыз. Егер де ол адам жаңағы жас көрінсе, біз міндетті түрде жеке куәлігін сұраймыз. Жеке куәлігінде егер де ол бала 21 жасқа бір күннен кейін толса да біз өткізбейміз оған. Мамандар енді бірнеше жылдан кейін азық-түлік бөлімдеріне сатушының керегі болмайды деген пікірді ұстанады. Оның алғышарттарын айттық. Алдағы уақытта да IT жаңалықтар ритейлге тұрақты түрде енгізіледі. Бұл үрдіс енді тоқтамайды дейді сарапшылар. Сейчас очень модно. Қазір сатушының өзіне өзі қызмет көрсетуіне арналған кассалар сәнге айналды. Тамында елдерінде аталған жүйеге арналған қондырғылар жақсы сатылып жатыр. Олар көбіне адамның жүзін тану қызметімен жабдықталған. Бұл төлем жүйесі үшін және тұтынушыны алдағы уақытта да тану үшін жасалады. Сондай-ақ сатып алушының жас мөлшерін анықтау мақсатында қолданылады. Жалпы бұл жүйе арқылы ритейлер біздің дүкенге қалай баратынымызды зерттейді. Осы бағытта ақпарат жинайды. Офлайн ритейлдағы әлемдік трендтердің бірі электронды бағалар. Олар негізінен Еуропа мен Американың супермаркеттерінде қолданылады. Электронды баға дегеніміз сымсыз инфрақұрылым негізінде орталықтандырылған жүйенің көмегімен бағаны басқару жүйесі. Бағаның қазір қысқа күнде 40 құбылатынын жақсы білеміз. Сондықтан жүздеген, тіпті мыңдаған тауарға жапсырылған қағаздарды алмастыруға өте көп уақыт керек. Адамның қателесіп кетуі де мүмкін. Ал электронды баға жүйесінің көмегімен бұл жұмысты санаулы секундта атқаруға болады. Бұл технологияның көмегімен сауда нүктелері бірнеше сағатқа, тіпті бірнеше минутқа жоспарланған акцияларды емін-еркін ұйымдастырады. На данный момент линейка электронных ценников. Қазіргі таңда электронды бағалар желісі өте ауқымды, барлығы дисплейге байланысты. Себебі оған түрлі ақпаратты шығаруға болады. Қазір кең тараған екі технология бар. Біріншісінде сервер мен байланыс сымсыз желі арқылы орнайды, ал екіншісі инфрақызыл сәулесінің негізінде жұмыс істейді. Барлығы жүйені өндірушіге байланысты. Жалпы электронды бағалар сауда нүктесіндегі өндірістік процесті ықшамдай түсті. Электронды баға жүйесі дисплейдің электронды сияның және ішкі қуаттаушының көмегімен жұмыс істейді. Олардың қуаты орташа есеппен 7-8 жылға дейін жетеді екен. Ондағы баға жарық сәулесінің оптикалық спектр арқылы өзгереді. Бұл процесс онлайн режимде жүзеге асады. Жалпы дисплейдегі санды бір сағатта 90 мың рет өзгертуге мүмкіндік бар. В ритейле происходят огромные. Қазір ритейлде ауқымды өзгерістер болып жатыр. Ал коронавирус пандемиясы оны жақсы жаққа өзгертуге ықпал етті. Мәселен, Ресейдегі ірі сауда желісіндегі онлайн сатылым көлемі 5 есе көбейген. Қазір тұрғындар дүкенге бұрынғыдай көп бармайды. Интернет арқылы тапсырыс беруді әдетке айналдырды. Демек, алдағы уақытта офлайн ритейлердің саны азайып, олар онлайнға ден қояды. Бүгінге бар айтарымыз осы. Хабар 24 арнасында ғылымда қарай жүріңіздер.